Армысыз да құрметті отандастар. 11 ақпан кезекті тікелей эфир. Менде тікелей эфирде байланыста Саябеке Жолдасова. Независимые. Так. Қалай тіркелді мұнда? Независимые наблюдатели города Атырау. Независимые наблюдатели города Атырау деген қоғам бар, соның басшысы. Саябекке байланыста енді видео жоқ, былай аудио звонокта тікелей эфирдеміз. Әңгіме неде тұрады? Бүгін неде YouTube-та, интернетте шықты запись разговора между жаңағы Саябекке және Атырау акиматының ішкі саясат бөлімінің азаматымен. Осы жөнінде қазір әңгіме болады. Не жөнінде әңгіме болды, Саябекке өзі айтып береді. Кеш жарық, Саябекке. Кеш жарық. Мен бірінші сұрақ қойғым келеді Саябекке, бұл деген әңгіме бұл қашан пайда болды? Мынау неде YouTube каналда Мұхтар Әбіләзовта 14 минуттық әңгіме тұр. Анда акиматтың қызметкерлері сізді шақырып, жаңағы үгіт жасап жатыр, үгіт насихат. Мынау Мамай ашып жатқан партияны қолда, демпартияған қолда, соған жұмыс жасау деп. Бұл әңгіме қалай бірінші басталды? Сізге кім шақырды, қалай шақырды, соны айтып берсеңіз бірінші. Так, 21 январь күні маған Аскербек деген жаңағыдай сол областной акиматтан бір азамат соқты, содан айтты, жаңағы кездесуге шақырды. Мен оның аудиозаписін өзіңізге де жібергенмін жаңа. Соны айтайын дегенім, шақырды, мен айттым, менің өзім беспін, қасыма бір адамды алып барамын дедім. Себебі мен дейтін Альянс независимых наблюдателейдің басшысы болған, менде артында учредительдер бар, соны біреуін апарғым келді. Қайсының қолы бос, Нұрғали аға ма, Рустем бола ма, басқа бола ма. Содан Рустемге соғып неттім жаңағыдай, мен айттым, мен бүгін нете алмаймын деп. Онда жұмысыңызға барып кетейік деп айтты. Жоқ, жұмысқа керек емес, мен келемін, өзіңізге соғамын дедім, телефоныңызға хабарласамын деп айттым. Потом ана жаңағыдай кіммен, Рустеммен сөйлесіп, Рустеммен сөйлескесін, келесі күнге жаңағыдай келістік. Келесі күні өзім соқтым, оған соғып айттым, сөйтіп манағы Аскербек деген неге, сізге кешегі соғып тұрған мен деп. Сосын ол айтты не деп, хорошо, онда қазір неге бестерде келе беріңіз деп сөйледі. Соған бардық акиматқа, екінші этаж, я помню, екінші этажға көтерілдік. Кабинетте жалғыз өзі отырды, в очках, не Аскербек деп таныстырды өзін. Біз енді Рустем екеуміз бардық, содан жаңағыда енді амандастық, бұрынғы қосанатының кезіндегі нелерді айттық, кішкене азымыз сол жаңағыда енді мен жаңағыдай офис ашып жатыр деп неттік деп жаңағы сол жағынан құттықталды, рахметімді айтып сөйтіп отырдық. Содан жаңағыдай ары қарата өзінің несін бастады сол. Мен барғанда негізі скорее всего, наверное, митинг туралы айтатын болар деп манағы сондай оймен бардым да, себебі біздер дейтін даятовы собранияда болғанда кіммен ана Талғат Аян, кім Алибек бәріміз бірге собранияда болып жүрдік та, мен Талғат Аянды даятовы поддержкастап аудио манағы видео видеоларға бірге жаңағы нетіп жүрген болдық та, фотоларға бірге түсіріп жүрдік манағы нетіп. Сосын поддержкасап жүрдім енді. Ол манағы нелерде бар, YouTube-та жаңағы Талғат Аян өзін несіне салып жүрді. Біздің фотоларымыз бар, мен Макс Боғаевтың фотосын ұстап бостандық талап еткеніміз бар енді. Сосын жаңағыдай 1 мартқа сол манағыдай неге шығамыз деп неткен едік енді. Шыққанда ол енді қағаз түрде жазатын едік қой, 10 күн бұрын жазып, как положено қылып шығамыз деп. Ну просто сол собранияда айтылған нәрсе да. Сол жерде демпартияны қолда дегенде сол мен етіп кеттім, сіз немені сатып алғыңыз келіп отыр ма деген әңгіме айттым да жаңағыдай. Мне просто не понравилось олардың несі, сөзім шыны керек, потому что я независимый наблюдатель дегендей жаңағыдай. Мен ешқандай партия құрылуына да нетуіне де ешқандай қарсылығым жоқ. Ол құрылады ма нетеді ма, ода шаруам да жоқ. Айттым ғой, мен демпартия не құрылады ма, халық партия ма, ол көше партия ма, мен бірақ ешқандай партияның мүшесі болмаймын, себебі мен тәуелсізбін. Сондықтан көмек, қандай көмек керек болса да былай көмектесеміз енді, конечно, енді наблюдатель ретіне, не ретіне, себебі
Тәуелсіз бақылаушылар қай қайда да керек, ол дейтін манағы парламенттік өбір болсын, ол мана президенттік өбір болсын. Сондықтан нетпен мен сразу енді Аскербекке жоқ деп өзімнің немді айттым Дұрыс. позициямды. Мен қазір көрермендерге бір кішкентай несін, записін тыңдатып көрейін, әңгіме болған жаңағы. Хорошо, рұқсат десетіңіз енді. Нейтральная позиция, да ищешь? Нейтральная позиция. Ищешь кому? Мы дешим без хорга маймы сдевать, ищешь или вообще? Да, слово, я, нейтральная позиция. Значит, был демпатия деген қосаны екі деген сөз. Хорошо, что мен қазір қасыма нені алып келдім. Если өзім келгенде, онда действительно мені не деп ойлайтын едіңіздер? Сен қалай ойлайсың сен? Енді мына қара, әкеме демпатияны қолдап отыр. Талғат. Сен Талғат не деп кеше, енді жақсы. Сіз ренжімейсіз? Оның енді жеке неміз бол. Сіз Асқарбек дейсіңіз. Асқарбек. Я просто вам айтам да, біздер оларды қолдауға біздер қандай не көмек көрсетті, неге біздер сондай неге деп отырамыз? Да, сіздердің өздеріңізде ойлаған ғой, өздеріңізде адамдарыңыз бар, не бар жаңағыдай қазір өзі қатарларыңыз көбейіп не істеп жатыр, соның бәрін бір жұдырықтай түйіліп бастасаңыздар дегенім ғой жұмысты. Бөлектенбей сіздерге одан қандай не болады деген ғой. Акиматқа қандай не сізге қандай пайда? Акиматты жаңа айтып отырмын ғой мен сізге. Жаңа айтып отырсыз митингтеріңізді да, митинг бойынша оған. А, сол әркім ар жаққа тартпайды. Иә, ар жағын ар жаққа тартпайды. Сіздер жаңа айтып отырсыздар, онымен келісіңіздер, иә. Мінекей қараңыздар, запись 14 минуттық. Мен қоямын қазір өзім YouTube каналыма толық записі, кім Саябекеден рұқсат алып. Негізінде көріп тұрсыздар. Мынау акиматтың жаңағы саяси ішкі саяси бөлімінің қызметкері жаңағы қоғам басшысына жаңағы альянс независимых наблюдателей айтып жатыр, демпартияны қолдаңдар, иә, бізден сіздерге жақсылық болады деп, иә, ұсыныс жасап жатыр, қазір келісейік деп, иә, жаңағы бізден пайда болады дегендей, подкупает, сатып алмақшы болып жатыр. Енді жаңағы Саябеке айтты резко қарсы. Бұл сөздері жаңа қараңызшы, біргіндер дейді. Бұл әңгіме анау Ермұхан Ертісбаев деген жасап жатыр ғой. Біргіндер, Оян Қазақстан, Хак, Демократическая партия. Бұлар барлығы көрсетіп тұр, мына Ақорданың жобасы екен. Бұл тек қана мен ойлаймын, Атыраудан ғана емес, бұл бүкіл аймақтарда осындай әңгіме жүріп жатыр. Сол себептен мен қазір үндеу жасаймын. Осындай аймақтарда ішкі саясат бөлімдері шақырып жатса, біздің белсенділерді. Менде өтініш, құрметті белсенділер, жаңағы қорқпаңдар. Осылай жариялайық бәрін, жаңағы не түсіндірейік халыққа. Бізді тағы да алдап жатыр. Мынау Қосанов екі, Саябеке жаңағы риск айтты моментально. Бұл Қосанов екі деп, иә. Қашан алданып жүреміз? Өзі 30 жыл біз алдап жүр бізді, мынау қазақты 30 жыл. Оның сыртында тағы да бір сондай аферға тартып жатыр мынау кейбір ұятсыздар. Иә, сөз сізге, Саябеке. Мен айтайын дегенім, да, жаңағыдай Қосановтың кезінде автошеруге шығып, талай машиналарды нетіп жаңағы шығарып автошеруге шықтық та, ол жерлердің бәрінде бар, YouTube-та барда, нелерде, барлығында бар. Мен артынан бүткіл молодежь, мен мақтанғаным емес, себебі мен өзім дейтін той ұйымдастырамын осы Атырау бойынша, да, жаңағыдай под ключ. Сондықтан жастар артында көп дегендей, мен соларды екінші рет алдағым келмеді. Себебі Қосановтың кезінде мен граница Астрахани, Катяевка деген жер бар, сіз білесіз ғой, маленький поселок такой. Соған дейін барып 6 сағат туда, манағы таксимен 6 сағат ары қарата, бері қарата жүріп, жаңағы үгіт насихатын жүргізіп, бәрінің көзін ашып, Әміржан Қосанов деген кім, барлығын оқып, мына мектепке мұғалімдерді жинап, ауылдың нелерін жинап, жаңағыдай да,
ауылдың қарт кісілерін жинап сөйтіп мен бәріне үгіт насихатын жүргіздім. Одан қалды жаңағы Махамбетский район жаңа Ақтоғай деген жерге сол манағы Катяевкеге екі бақылаушы қойдым. Манағыдай қолдарына пропускілерін нелерін бәрін беріп екі бақылаушы сол манағы нетіп қойып кеттім сол Катяевкеге. Осы күні сендер боласыңдар нелерін бәрін түсіндіріп бәрін қалай не екенін. Сосын мына Ақтоғай деген жерінде өзім тағы екі бақылаушыға тоже манағыдай не беріп барлығына нетіп мен сөйтіп просто мен түнімен күнімен ұйқы болмай манағы нетпей мен қаладым да чтобы бір 30 жылда бір нәрсе өзгерсінші деп бәрін ояттым да действительно давайте манағыдай сөйтейік осыда сіздер бармайсыздар хотя бы барып ешкімге дауыс бермесін де бюллетеньді барып жыртып кетші деп просто біздер өзгеріс болған действительно қаладық ал алып манағыдай нетпей тұрып қолдап кеткені Әміржан Қосановпен жасаған дұрыс болмады конечно бірақ халықтың көзін ашып кетті деп ойлаймын да жаңағы халық бірікті да сол кезде енді сол айтқым келгені енді манағы мен өзіме сол кезде сөз бердім да жаңағыдай мен үш күн жылап мен жаман болдым сөздің шыны керек сонда мен өзіме сөз бергенмін да мен манағыдай тәуелсіз боламын да көмек керек болса көмектесемін ешкімнің мүшесі болмаймын біреудің мүддесін қорғамаймын мен тек манағы таза өзіме адал не жұмыс жасаймын деген өзіме не қойған едім сол позициямды ұстанамын деп мен басынан бастап та айттым қол керек болса не керек болса манағыдай енді көмектесіп манағы нетеміз дедім жаңағыдай бірақ мүшесі болмаймын деп айттым ғой жаңағы талғат аяндармен біздер видеороликтерге де фотоларға да түсіп манағы нетіп жүрдік бірақ мына ішкі саясаттан телефон соғып жаңағы айтқаннан кейін мен бірталай манағы нетіп қалдым дұрыс ол да не соны ойлаймын да біздер ешкімге нетпеуіміз керек деп ойлаймын мен алданбауымыз керек осы кезге дейін алданғанымыздың өзі жеткілікті деп ойлаймын да осы кезге дейін алданғанымыздың өзі жеткілікті мен артындағы еріп қосановтың кезінде ерткен адамдарымды осыдай ертіп мен оларды екінші рет мен оларды ондай неге жықпаймын потому что ол кезде бәріміз де алдандық та мен өзім алдандым мен алданғасын мен артынан ерген адамдарды алдандық та я поэтому не хочу чтобы оларда чтобы екінші рет нетіп мен бетіме түкірген мен қаламаймын сөздің шыны керек поэтому нейтральный позицияны ұстанамын деп басынан бастап айттым мен дұрыс мінекей толық қолдаймын сайбекке сізді қағида болу керек қағидалы принципті көрсету керек иә моральдық жаңағы принциптер болу керек азаматтарда қазір бұлар көрдіңіз ғой бізден көмек болады сендерге деп жарқатып жатыр осындай белсенділер тартады да белсенділердің арқасында мысалы аты бар жаңағы басшылардың халық талдайды солай дәл сондай жағдай қосановта болды мысалы қосанов деген көбісі мысалы ойлап жүр қосанов бізді сатып кетті деп анау кейін сайлаудан кейін жоқ қосанов алдын ала осылай кірді бірінші келісіп дәл сол жұмысты мынау кім мамай жасап жатыр 16 қазан күні ол шыққан күні мен сол күні видео шығардым бұл жоба дедім себебі мен оның алдында көрсетдім бұл жоба екен знактарын мен бірақ неткен жоқпын уақытынан бұрын жай айтпай ақ қояйын деп 16-шы күні қалай шықты мен айттым бұл жоба ақорданың заданиемен келіп тұр бұл ертең сатады емес бұл алдында сатты мына қараңызшысайшы мамай сотталынған қазір срок жүріп жатыр әлі талғат аян сотталынған әлі срок жүріп жатыр жаңағы исполнение наказания оған қарамастан иә олар партия ашамыз деп жаңағындай белсенді жұмыс жасап жатыр заң соттың шешімімен қазір былай айтқанда сөзіңізді бөлгеніме кешірім өтінемін бірақ былай айтқанда қарасаңыз біздер дейтін белсенділер ғой біздің мен өзім басым тағы да айта кетейін мен Макс Боқаевты Талғат Аянды өзім қатты сыйлаймын айтып тұрмын ғой жерлестерім менің өзімнің нелерім сондықтан мен ойлаймын да жаңағыдай енді талғаттар енді білмеймін енді жанболат мамайды жақсы танимыз деп бір собранияда енді айтты ғой жаңағыдай ол сөз берді бізді нетпейді деп ол сөздер айтылды собранияда білмеймін енді олар енді осыда сенгісі келіп тұрған болар любой қазақ ол енді өзгеріс болғанын қалайды нетеді бірақ білмеймін мен өз басым әйтеуір сенімім жоқ бірақ мен талғатқа не Макс Боқаевқа ешқандай нем жоқ менің сайбеке дұрыс мінекей мен сіздің сөзіңізге тағы да қосыламын сіз ғана емес мен бірнеше миллион халық сенді тек қана Талғат Аянға Макс Боқаевқа емес мамайға да сендік мамайға да сендік біз еңгей мамбай жанболат мамай деп мен бірінші бейне қойдым мақтап мінекей біздің мақтанышымыз осы жастарымыз біздің деп иә мына құйтырқы саясаттың қандай көрдіңіз ғой несі результаты қандай назарбаев жүріп жатқан мен анау неден кейін президент сайлаудан кейін айтқаным бар бірнеше ай бұрын айттым
мына болады алда келе жатыр мәжіліске сайлау, Назарбаевтың бұл соңғы сайлауы, ол 80-ге келді, ештеңен айымайды. Талай толғаларын бетперделері қазір алынады, талай толғалар ардарын сатады дедім мен. Ардарын сатады. Міне, осы уақытқа біз келдік. Сын сағаты дейді. Сын сағатында кеше анау Қосанов тайып кетті. Тағы да айтам, сәуірден кейін біз сайлаудың алдында оған ұсыныс жасады. Ол жерде Қажыгелдин мен Назарбаев келісті. Сосын жаңа форум, жаңа Қазақстан ашам деп Қажыгелдин жинады, шақырды өзінің командасын. Жаңа Брюссельге 2017 жылы, 18 жылы. Міне, 2018 жылы. Содан басталды, 19-да бұлар реализовали сценарий. Мынау енді Жанболат ол жаққа барған жоқ, себебі не выездной болды. Бірақ мен жақында бейнен қоямын, көрсетемін. Байланыс Қосанов, Бапи, Мамбеталин, Мамай. Олар Мамайды қойғысы келді ОСДП-ға басшы бол. Аны жақта Бергерескалиев кірісті, бірімен қырылысып қалды жаңағы. Сосын олар ыдырап кетті, ОСДП-ға шықпай жатыр. Бұлар Ақорданың жаңағы нелері, стратегтері басқа немен кетті, Мамайды. Бұл соттаулы болса да, садыр жазасын тартып жатыр, оған соттың шешімімен журналистік жұмыс жасау болмайды. Оған қарамастан қазір канал ашып күнде бейне беріп жатыр, журналистік жұмыс жасап жатыр, көрдіңіз ғой. Талғат Аянға қоғамдық жұмыс жасауға қайшы. Соттың шешім бойынша, оған қарамастан ол демпартияның жаңағы мүшесімін деп жаңағы үгіт-насихат жүргізіп жатыр. Оның сыртында ең қызығы қараңыз, Саябеке. Талғат Аян Ренат Рафқатпен колонияға барып жүр. Макс Боқаевқа бірнеше рет кіріп жүр. Мен сізге айтайын бір қызықты. Колонияда отырған, жазасын тартып жатқан адамның жаңағы әйелі де кіре алмайды. Гражданский бірақта болса, тіп кірмеген. Әйелі, баласы да кіргізе алмайды. А мыналарды кім кіргізеді? Бірақ күш бар кіргізе алатын Талғат Аянды колонияға сөйлесіп кіммен. Оның туысы емес қой. Әкесі емес, інісі емес. Ешқандай несі жоқ. КНБ ғана ұйымдастырылады. Олар сөйтіп жаңағы байқұс біздің Макс Боқаев 2016-тан мінекей 4 жыл болады жақында отырғанына. Ол білмейді, ақпарат жоқ. Біз өзіміз мынау Мамай ана жаққа шыққанда жаңа мен 16-шы қазан күні жарияладым былтыр. Кім Макс Боқаев қайдан білсін? Қайдан білсін жаңағы Талғат Аян мен жаңағы ауыр жаласып жүргендерін отдел внутренней политики КНБ-лар. Ол білмейді. А мыналар арсыздар жаңағы Мамай, Талғат Аян, Ренат Рифқат ана екеуі жаңа аталған неге кіріп колонияға Максты алдап жатыр. Соны алдап қолына сот жаңа телефонмен звондат қызып Мамай өзіне жазып алып каналына қойып жатыр. Бізге кірді деп. Фотосын шығарған фотоколлаж жаңағы Мамай, Талғат Аян, Жанат гитарист анау Высоцкийдің. Макс Боқаев төртеуі коллаж жасады, міне біздікі деп халық талдап жатыр. Болмайды ғой, құрметті отандастар, қашан алданып жүреміз? Жетер енді. Біз былай да халық зардабын шегіп жатыр. Енді бір шек болу керек қой, тоқтау керек қой. Қашан мынау қазақтың сатқындары таусылады, қашан бітеді? Мен ішім күйіп тұр шынымды айтқанда. Мынау үлкен кісілер сатылды, міне енді жастар кетті ардарын сатып. Тоқтату керек. Ал Саябеке, менде тағы сізге сұрақ болып тұрған, кім мынандай сіздің сияқты альянс независимых наблюдателей мен түсінген бүкіл қалаларда бар ғой ашылып жатыр сондай бүткіл қалаларда бар мына неде арайлым бар жаңағы астанадан алматыдан нетіп жатыр бұйырса осы урал маңғыстау ашылатын болар скором времени алло да да а мынау ақмарал қамбар қызы арай назарова олар региональный басқара ма бұл независимый наблюдатель әлде республиканский ма ұйымды республиканский. Бұлар мінекі Ақмарал қамбар қызы. Пока регион, пока региональная. Но арғарата енді сондай манағы, білмеймін, пока дейтіп айта алмайым ғой енді оны. Мен бақылаған бұлар республиканский бойынша бұлар жаңағы жұмыс жасап жатқан сияқты. Бұл кісілер сізге шықты ма? Бұлар қолдайық деп, ана демпартия қолдандыр деп Ақмарал қамбар қызы. Арай Назарова. Арай Назарова шықпады, бірақ Ақмарал қамбар қызы шықты, маған айтты, сөйтіп жаңағыдай қолдайық деп айтты Ақмарал.
Мен бірақ айттым, мен ешкімнің манағы несін етпеймін, мен тек тәуелсіз бақылаушымын деп. Ол депутат болатындар, которые наверх стараются, болай берсін. Сіз, может быть, бір орын алғыңыз келетін болар манағы парламентке неден. Менде ондай ой жоқ, менде тек қана бақылаушыларды зан жағына оқытып, манағыдай, сондай манағы нелермен нету деп жынағыдай. Мен бірақ ешқандай ойым жоқты сөйдеп айттым. Мен манағы әрине мен көмектесемін дедім, бірақ мен мүшесі болмаймын деп айттым Ақмарал Қамбарқызына. Оны өзінен сұрасаңыз. Сондықтан мен ойлаймын, что біздер тәуелсіз бақылаушы болғасын, атымыз название само за себя айтып тұру керек та. Біздер, мен ойлаймын, что біздер тәуелсіз болғасын, біз ешкімнің мүддесін қорғамауымыз керек. Қандай партия болсын, не болсын, көмек береміз, әрине көмектесеміз, нетеміз, бірақ мүшесі болмауымыз керек деп мен ойлаймын. Тем более манағыдай қылып, мандай қылып, акиматқа шақырып айтқасын, мен оған вообще мен немін да жаңағыдай қарсымын. Нечестным путем ондай нәрсені мен қолдамаймын. Дұрыс. Мен не, сіз білмейтін шығарсыз, мен сыммен шыққанмын. Мынау наблюдатели независимый деп, иә, себебі мен көзқарасым бойынша бұл ұйымдар барлығы акиматтың жаңағы отдел внутренней политики мен басқарылады деп мен сондай пікір қойған бірінші рет, иә. Енді сіз мына неткеннен кейін мен шынымен қанды таң қалдым. Сізге мында бір алғыс осындай Саябекке азаматтық өзіңізді көрсетіп, иә, мінекей қағидасы бар азаматша ретінде халықтың қамын ойлап жаңағы мындай шығып жатсыз. Бұл оңай зат емес, әрине. Сізге қазір қорқытуы да мүмкін, нетуі мүмкін. Ал мынау Ақмарал Қамбарқызы жаңағы республиканский региональный басқара тұрып осындай сізге ұсыныс жасап жатса, Демпартияны қолдайды деп. Бұл мен ойлаймын жаңағы, енді мен қазір үндеу жасаймын. Аймақтардың осындай сіздің сияқты қоғамдар бар, независимый наблюдательдер деп. Мен әңгімеге шақырамын, диалогқа. Сөйлесейік. Біз қоғам бірінші осылай ашық сөйлесуіміз керек. Иә, біз бір-бірімізді жаңа көзім шықу емес мәселе, бір-бірімізді жамандаған, әшкерлеген емес. Ашық әңгіме болу керек. Тек ашық әңгіме болса, сол жерде ақиқат шығады. Мы сами стремимся к демократии, бірақ та осындай манағы ашық неден сұхбаттан барлығы қашады да. Мен содан ойлаймын да, мен мына бірінші рет мен сұхбаттасып тұрғаным, мен бірақ мен айтамын, жасыратын ештеңе жоқ та. Мысалға действительно мені шақырғаны рас, мен оны жатқан мен қашамын, мысалға айтқандары рас. Может быть, ол Ақмарал Қамбарқызы действительно ол ондай ойда болмаған болар, может быть, манағыдай просто хочет тоже өзгерісті, мана бір нәрсені өзгергенін қалайды. Сондықтан да, может быть, маған соғып, давай бүйтейік сөйтейік деп, мана халық партия ашылғасын, енді демократический партия ашылғанын қалап тұрған сондай оймен де соғып айтқан да олар, енді былай по-свойски деймін да, просто манағыдай соғып. Да, да, да. Бірақ дегенмен мен ол кісіге де сол айтатынымды айттым, өзіңнен де сұрасаңыз да болады. Мен сол енді жақсы, менің иә уақытым тығыз. Сіз бірақ жүрген жатсыздар ма? Тағы да мен қазір сізді көп ұстамаймын, Саябеке. Мына так, басқа сізге кім байланысқа шыққандар бар ма? Мынау Демпартияны қолдайды дегендер, мынау отдел внутренней политиканың басқасы. Жоқ жоқ, ондай адамдар болмады. Мен неткен тек сол мана акиматқа шақырғаны болды. Сосын жаңағыдай Ақмарал Қамбарқызы енді өзін сұрап тұрсыз ғой, тағы біреу соқты ма, бүйтті ма деп. Мен сізге сол кімді, Ақмаралды айтып тұрмын. Енді мінекей анықтай саламыз. Міне, сізді шақырды, 22 күні бардыңыз, акиматқа кірдіңіз, отдел внутренней политики контрольде барып тексерді, сіз өтіп кеттіңіз. Соның ішінде жаңағы фамилиясын айтқан жоқ, Асқарбек деген жігіт Атырау облысы ішкі саясат бөлімінің жұмыскерімен сөйлестіңіз. Солдың жаңағы әңгімесі қазір не жүр? Мен ол шыққанша нетіп кеттім, андай бір сөйлеп сөйлеп кәдімгі жынданып нервім ойнап бір шыққанша сөйттім. Сосын төменге түсіп есіме түсті да, мен мана жігітті түсіріп алайыншы фотоға, чтобы в виде доказательства қандай бетімен маған айтып отыр ол жігіт дегендегідей. Рустемге айттым да, кеттік Рустем жоғарыға кейін дедім да. Ана жерден уже второй раз меня не пропустили. Я просто манағы немен эмоциямен немен ана жерден жынданып шығып кеттім де, төменге уже түсіп бара жатырмын да, вспомнила. Барсам манағы кіргізген жоқ қой төменнен кері, нет нельзя деп. Түсінікті, иә. Керегі осы. Мен қазір не осы бейнеден кейін тікелей эфирден кейін өзім қоямын жаңағы сіздің әңгімеңізді. Сізге, Саябеке, мен алғыс айтқым келеді, рахмет үлкен. Ең басты осындай жаңағы қағида тұрғанда, ұстаным тұрғанда, принципте осыған сізге рахмет, сәттілік тілеймін. Иә, байланыстамыз. Егер қысым көрсететін болса, ақпайсын. Егер қысым көрсететін болса, хабарласыңыз. Иә, біз жариялаймыз, қоғамды көтереміз.
Жақсы онда. Хорошо. Мен өзім кайфын жалғастыра беремін онда. Сізбен қоштасам да. Ақпайсын. Құрметті отандастар, мінекі әңгімені естісіңдер, бейне қазір аяқталмайды. Мінекі 2100 адам тұр. Мен келесі бейнені қазір қоямын сізге. Тыңдап алыңыздар. Бұл да байланысты. Мына темаға байланысты. Жаңағы тәуелсіз бақылаушылар дегенде. Мына бейне қазір көріңіздер. Бұл түсінесіз. Мынаны алып тастайын. Мына киберпанч деген. Аға тәтелер, ұлтжанашырлар, қалдарыңыз қалай, денсаулықтарыңыз қалай. Енді бұл жақта көріп отырсың ба? Ананың күні пресс-конференция бердім ғой. Бес жігіт туралы соңғы пресс-конференция. Сол жерде Жанболат мамай мен Ермұрат бәпи иінгінің арасындағы әңгіме куәгер болып қалдым да. Есіктің ар жағында Азамат екеуміз жаңағы бес жігіттің бауыры бар Азаматтың. Сол екеуміз әңгімелесіп тұрғанбыз. И олар байқамай қалды біздің тұрғанымызды. Екеу ара, үшеу ара әңгімелесіп тұр. Бақылаушылар туралы әңгімелесіп тұр да. Енді бұл жерде көріп отырсыздар ма? Анаң Гүлжахан тәтті айтып кетті ғой, бүкіл артын ашамыз деп. Сол жағдай болып отыр ғой бізде, шыны керекші. Тәуелсіз бақылаушылар қоғамдық ұйым ашқанбыз. Басынан аяғына шейін шыны керек өзім жүгірдім. Гүлжахан тәтек жаңағы куә құрал Ануар аға отыр мына жерде, көптеген кісілер отыр ғой, олар куә басынан аяғынан жүгірген. Көріп отырсыздар ма? Қандай әңгіме болды бұл бақылаушылар туралы? Ермұрат бәпи мамайға айтып отыр да, жаңағы бақылаушыларды мен сенің алдыңа алып келіп беремін. Қандай мақсатпен? Арай деген төрайымыз бар біздің бастық сымақ. Сол қыз Арай Назарова. Сен қасыңа пока емес қосылмасын, оның өзінің несі бар. Ол жерде жүрген жаңағы миссиясы бар деп айтты да, жүре берсін, сол арқылы алып келеміз барлығын. Сол Ақмарал деген кісі бар. Ол кісі жүре берсін, өтіріктен алдап қоясың. Бір орын беремін, болды алдай сал, ол көптеген нәрсені шаруаны шешіп береді деп жаңағы бірге жүреді деді. Дедім бақылаушыларды алып келіп беремін алдыңа, бір мал сияқты айдап әкеліп беремін дегендей күліп ехидно күліп айтып тұр да. Мен шыдамадым да шығып қалдым. И бұлар мені көрді де сасқалақтанып кетіп қалды, кіріп кетті кабинеттеріне. Одан кейін пресс конференцияды өткізіп екеуінің де бетіне айтайын деген таппай қойдым. Ермұрат бәпе алды артына қарамай кетіп қалды шыны керек. Сонда халықпен санаспай ма бұлар? Өздеріңіз ойлаңыздаршы, мал сияқты айдап әкелемін дегенде не әңгіме ол, не сасқаны олар? Бүгін үлкен жиналыс жасадық өзіміздің ұйымның арасында. Сол үлкен жиналыстың өзінде бізбен халықпен санаспайды, өздері бөлініп алған. Уже бір ай болды бізбен қырғын соғыс болып отыр бұлар. Халықпен санас десек санаспайды, өздерінің миссиялары бар. Біреу Нұр Отанды қолдаймыз, жаңа Тоқаевты қолдаймыз деп шықты. Біреусі Хақ Тоғжанды қолдаймыз, Қожалиева. Біреусі жаңағы кімді қолдаймыз деп Жанболат мамайды. Жарайды, кімді қолдаса оны қолдасын, бірақ төрайым болып кеңес мүшесінде тұрып басқа біреулердің мүддесін қорғау, ол білмеймін, түсінбеймін. Мен өз басым бұл ұйымды ашқан кезде халықтың мүддесін қорғаймыз деп ашылған болатын. Халықтың, елдің, осы Қазақстанның жері мен елін қорғаймыз деген мүддемен ашылған болатын. Енді қарап отырсаңыз, бұлар жан жаққа тартып отыр. Енді Жанболат мамай мен Ермұрат бәпи сонда бетсіз болғандар ма? Өз аранында келісімге келіп тұр да, бақылаушының бәрін алдарыңа айдап әкеліп беремін деген не әңгіме ол? Шыны керек. Ол қалай? Ол қалай?
Қатмыш. Қысқада нұсқа жауап берейін. Ермұрат Бапи ағамыз бір айда аспанда тұрмайды ғой. Осы Қазақстанда тұрады, оның да интернеті бар, оның да WhatsApp бар, оның да чаттары бар шығар. Соғысына шағырыңыздар да, қандай әңгіме болды, не болды, осы жерге сұрақты қойыңыздар, соғысымен сөйлесіңіздер. Сондықтан бұл әңгіменің барлығы маған жолданбау керек. Сол өзің әңгімені жазған адамың мен сол кісімен сөйлесуім керек. Болды менің жауабым осы. Басқа менің уақытым да мүмкіндігім да жоқ. Осылай өсектеріп, ананың әңгіме, анау былай айтты, мынау былай айтты деп отыратын мүмкіндігім жоқ менің. Әртістер. Көрдіңіздер ғой. Все, тайное становится явным, дейді, я. Қай, не болса да, сыр уақытмен ашылады. Мінекей, бәрі ашылып жатыр, сіздің көзіңізше. Жаңағы Әсет деген жігіт көрдіңіз ғой, әңгіме болды. Ермұрат Бапи, Жанболат Мамай, Инга Мамбай, және де Ақмарал Қамбар қызы болды дейді. Көрдіңіз? Арай Назарова, бәрін сен жаңағы наблюдательдердің жинайтын адамдардың бүкіл аймақтардан қой сияқты ішіне кіріп жүреді дейді Демпартияға. Ақмаралға бір қызмет бересің дейді. Мына Ақмарал Қамбар қызы маған хабарласты жақында 30-шы қаңтар күні осы Италияда. Бір қаладан, екі қаладан Ержан кездесейік бір ресторанда, мен шақырам дейді. Ебушай дейді. Мен Ақмарал мен өмірімде болған емес, мен бір қыз әйел шақырып маған угощать еткен дедім. Рахмет көңіліне дедім. Былай тікелей эфир жасайық дедім Скайппен. Ол оныдан айынды. Ақмарал Қамбар қызы, сізге мынау үндеуім қазір. Маған байланысқа шығыңыз, тікелей эфирде сөйлесейік. Бұл не әңгіме? Жаңағы айтып атқан. Көрдіңіз ғой, иә? Бұл не келісім? Мына Ермұрат Бапи неге былай өзіне сеніп айтып тұр, бәрін бұрамыз деп? Себебі бұлардың артында Ақорда тұр, КМБ тұр, администрация президента, ішкі саясат бөлімінің басшылары тұр. Көрдіңіз ғой, жаңа бізге Саябекке бір схемасын айтып берді, бұлар қалай жұмыс жасайтынын. Так, уақыт қанша болды? 10 сағат. Көп, енді ақпарат бердім, ойланыңдар, қорытынды шығарыңдар. Бір сөз бар, человеку свойственно ошибаться дейді. Адамға қателесу адамға тән қасиет. Ал мәңгілік қателесе беру, ол мен білмеймін, ол адамға емес, ол топасқа дейік па, бұлай жұмсақ айтсақ, тән қасиет. 30 жыл біз алданып жүрдік, сеніп жүрдік, жетеді шығар. Жақсы, хош, сау болыңыздар.